құрметті премьер-министр, құрметті ханымдар мен мырзалар. Сіздерге осы жылғы 10 айдың кейбір қорытындылары және ақша кредит саясаты туралы ақпарат беріп өтейін. Инфляция туралы. Бірінші жарты жылдықта инфляциялық қысым артқанын байқалды. Бұл бірқатар факторларға байланысты болды. Олардың ішінде әлемдік тауар нарықтындағы тұрақсыз ахуал, шикізат пен азық-түлікке бағалардың өсуі, баға белгілеуге тетігінің тиімсіздігі. Сондай-ақ ресей мен азық-түлікке және жанар-жағармай материалдарына баға бойынша теңсіздіктің болуы Қазақстаннан ішінде баға белгілеуге қысым жасайды. Инфляцияға монетарлық факторлар тарапынан ықпал барынша аз болды. Мәселен, қаңтар-қазанда ақша массасының өсуі 15.7% болды. Ақша базасы 19.1%-ға кеңейді. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда айтарлықтай аз. Бағалардың тұрақтылығын қамтамасыз ету мақсатында үкімет ұлттық банкпен бірлесіп бірқатар шара қабылдады. Яғни ұлттық банк қатаң ақша кредит саясатының қалыпты түрде жүргізуде. Ресми қайта қаржыландыру ставкасы 7.5%-ға дейін, сондай-ақ ең төменгі резервтік талаптардың нормативтері ішкі міндеттемелер бойынша 2.5%-ға дейін және өзге міндеттемелер бойынша 4.5%-ға дейін көтерілді. Стерилизациялық операциялар ауқымды жүргізілді. Атап айтқанда, қысқа мерзімді ноттар шығарылып, банктерден депозиттер тартылды. Ал үкімет бәсекелестікті және тұтыну нарығын тауарлармен толықтыру, жанар жағармай тапшылығын азайту бойынша шаралар қолданды. Сөйтіп, инфляция өткен айларда 6.5% деңгейінде қалыптасты. Жылдық инфляция мақсаты дәліз шегіне оралып, 8%-ді құрады. Орта мерзімде кезінде инфляция 6-8% шегінде сақталады. Бұған үкімет пен ұлттық банктың шаралары ықпал ететін болады. Айырбастау бағамы туралы. Осы жылы ұлттық банк басқарылатын өзгермелі валюта бағамы режиміне өтті. Қазір валюта нарығындағы ахуал тұрақты сипатта. Тұтастай алғанда 10 ай ішінде теңгенің ақш долларына қатысты әлсіреуі 0.2% ғана болды. Теңгенің тұрақтылығын одан әрі де ұстап тұруға мүмкіндік бар. Елдің халықаралық резервтері 75 миллиард ақш долларды болды. Оның ішінде ұлттық банктің алтын валюта активтері 32,6 миллиард доллар болды. РИР индексі 108,6% құрады. Бұл отандық өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігін тұрақтылығын көрсетеді. Төлем балансы және сыртқы борыш туралы. 9 айдың алдын ала деректері бойынша төлем балансының ағымдағы операциялар шотының профициті 9,3 миллиард доллар болған. Тауарлардың экспорты 38%-ға өсіп, 62 миллиард долларға жеткен. Импорт 30 миллиард ақш долларына жоқ болды, өсім 33%. Таза тікелей шетелдік инвестициялар 10 миллиард ақш доллары болды. Елдің жалпы сыртқы қарызы маусымының аяғында 124,1 миллиард ақш доллары болды. Оның 45,3% фирма аралық берешекке тиесілі. Мемлекеттік сыртқы борыш 6,5 миллиард доллар ғана. Банктердің сыртқы борышы қыркүйектің аяғында 16,2 миллиард доллар болды мониторлық шолу бойынша. Ақша кредит саясаты және банк секторындағы ахуал туралы. Тұтастай алғанда банк секторындағы ахуал тұрақты. Жыл басынан бері кредиттеу біршама өсіп 8,4 триллион теңгеге жетті. Қазір банктердің сыртқы қарызы азайған. Дықтан олардың негізі қорқызы ішкі депозиттер болып табылады. Жыл басынан бастап депозиттер 16,7%-ға өсіп, 8,6 триллион теңге болды. Халықтың салымдары 2,6 триллион теңгеге дейін өсті. Қазіргі уақытта парламент сенатының қарауында қаржы секторының тәуекелдерін азайту бойынша заң жобасы бар. Ол қабылданса, жеке тұлғалардың депозиттері бойынша кепілдік берілген сома 5 миллион теңге мөлшерінде 2012 жылғы қаңтардан кейін де тұрақты негізде сақталады. Сондай-ақ, салымшыларды қорғау мақсатында Ұлттық банк Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының капиталын 10%-ға 133,1 миллиард теңгеге дейін ұлғайты. Банктердің кредит портфелінің төмен сапасы проблемасын шешу шеңберінде.
банктер активтерін сапасын жақсарту тұжырымдамасы қабылданған. Бұл тұжырымдама проблемалық кредиттер қорын құру, сонда банктердің күмәнді және үмітсіз активтерді сатып алатын еншілес ұйымдарын қыруы көзделген. Тұтастай алғанда бұл мәселелерді шешу салық заңнамасына тиісті түзетулер енгізінен кейін мүмкін болады. Құрметті үкімет мүшелері, алдағы уақытта ақша кредит саясатының негізі параметрлері болжанып отырған шекте сақталады. Бұл экономикалық өсуді қолдауға, депозит нарығын дамытуға, сондай-ақ банк секторы кредиттік белсенділігін қалпына келтіруге ықпал етеді. Назарыңызға рахмет.